Біздің ауыл тау етегінде орналасқан тыйыш мекен. Қалаға көлікпен 40 минутта жете қаласың. Қаладан пәтер жалдауды қымбатсынғандар осы біздің ауылдан арзан пәтер іздеп тауып та жататын. Бізде есік алдындағы шағын сарайды құр тұр ғой деп 30 мыңға жалға беруге хабарландыру бердік. Ішке су кіргенмен газ жоқ, отты өзіміз жағатынбыз. Телефонға бір келіншек хабарласып, 2 кішкентай қызы бар, жалғыз басты ана екенін айтты. Жарайды деп келісіп, кешкілік қыздарымен, жүктерімен бірден көшіп келе қойды. Кішкентайы 2-лер шамасында, үлкені 6-шы сыныпты бітірген екен. Жазғы демалыс болғасын, 2 қызы үйде қалады. Өзі таңғы 7-де шығып кеткеннен, кешкі 9-да бірақ келеді. Базардағы асханада аспаз болып, күніне 10 мың табамын. Күнделікті 2 мың жолақыма, 3-5 мың тамаққа кетеді. Қалғаны пәтер ақымен өзімізге керекке жетеді деп әңгімесін айтты. Бар уайымы, ертең қыркүйекте кішкентай сәнімін қайда қалдырарын білмей күтуші жалдасам ба деп отыратын. Ауылдағы жалғыз балабақша 3 жастан бастап қабылдайды дегесін сол кішкентайын ойлап, үнемі айта беретін. Шашы қысқа қиылған шағын денелі сарылау келген бұл ләззат, іске мығым, үйдің еркегі де, әйелі де өзі боп үйренген жан екені көрініп тұр. Бір демалысында үйінің бәрін сыртқа шығарып, көрпе төсенішін сілкіп, тазалап, жуып алатын. Пәтерімді жалға алған бұл тазайын келіншек маған ұнады. 2 ай уақытынан бұрын пәтер ақысын төлеп қойды. Қаңғымайды, қақ-соқпен ісі жоқ. Бір күні сарайынан бір жігіттің кіріп шығып жүргенін байқадым. Туысы болар деп мән бермедім. Үлкені менің кенжеммен сыныптас болып, мектепке бірге барып жүрді. Кішкентай қызы жаңағы ер адаммен қалатын. Ләззаттан шыдамай бір күні сұрадым. 2-ші күйеуім деді. Өзінен 4 жас кіші базарда арба сүйрейді екен. Екеуміз келісіп, мен жұмыс істеймін, ол үйде сәнімді қарап отырады деді. Менің табысым одан көп қой. Үйде отыратын бір адам керек бәрібір деді. Дұрыс екен деп мен қалдым. Тамақ шай дайындап, балалар мен Ләззаттың алдынан әлгі жігіт өзі күтіп алады, өзі ыдыстарын жуып шаяды. Кірді де далаға жайып жатқанын көріп, күйеуіме қалжыңдаймын. Сен де осылай бір күн менің емес, өзіңнің майкі түрсейін жуып қойшы деймін. Ол болса, қатын, бастыға тұрмаш, шаршасаң айт, тоқал дайын деп қарқылдап күледі. Әзілі ғой, солай қараша күз өтіп, аязы сықырлаған желтоқсан келді. Пеш кейде тартпай қалады. Сарайдың пеші біздің үйден бөлек еді. Күйеуі күнде тырбаңдап, от жағып жатады. Бір күні шырт ұйқыдан бір дауыс оятты. Ойбайлаған әйел дауысы. Ләззаттың дауысы екенін білдім. Ұры түсті ма деп ойладым. Таңғы 7 еді. Атып шығып едік, сәніп деп айғайлап, әжетхана жақтан келе жатыр екен. Мені көріп, тәте, Сәнік сіздің үйде емес пе? Деді. Ойбу, жоқ, келмеді. Аманшылық па? Деп едім. Үйде жоқ, таппай жатырмыз, деп жыламсырап тұр. Таң атпай қайда кетеді? Кеше болып еді десем, ұйықтап жатты дейді. Ұйқысырайтын жоқ па? Қашан білдіңдер жоқ екенін, деп сұрақ жаудырып. Мен де шын уайымдай бастадым. Азанда тұрсақ, есік ашық екен. Түнде ештеңе сезбедік, деді. 102-ге қоңырау шалып, учаскелік инспектор келді. Бәрін сұрап, анықтап жатыр. Сонымен жоғалды деп арыз жазылып, таңымыз кішкентай сәнімді іздеуден басталды. Ауыл тұрғындары да ат салысып, ауыл ішінде гу-гу әңгіме есті. Ауылда бала ұрлайтын топтар пайда болыпты. Ләззаттың қызын ұрлап, қапқа салып алып кетіп бара жатқанын түнде байқадық деген өсектер өрбіді. Өзен, ауыл маңы, егістік жақ, бәрін түгел шарладық. 3 күн өтсе де ештеңе табылмады. 1 аптадан соң күдікті табылды дегенді естідік.
Өзі барып беріліпті, қызды жасырған жерін көрсетіпті. Ол кім десеңіз, сол Ләззаттың екінші күйеуі, кішкентай Сәнімнің өгей әкесі екен. Ұзынқұлақтан оқиғаның қалай өрбігенін естідік. Күйеусімақ әйелін жұмысқа, үлкен қызын сабаққа жібереді. Үйін жинап, кірін жуып тазалап, от жағады. Оты құрғыр жанбай бықсиды. Үй болса салқын. Өзі отпен алысып, пеш алдында отырса, кішкентай Сәнім келіп, біресе су, біресе си деп мазасын алғаны. Горшокке отырғызып, сегізіп, қалың киіндіріп, енді пешті ашып, көмірлерін түртіп жатса, Сәнім қасына келіп, бұтына сеп қойды. Енді қайтсын, үй іші әлі жылымаған, пеш болса тартпай тұр. Ашуын әзер басып, қызды жуындырып, киімін ауыстырып, лас киімдерін шайып, далаға жайып келді. Бәрін тарсылдатып, қиратуға шақ қалып, пештегі бықсыған көмірді алып, даладан жыңғыл сындырып, қайтадан әкеліп тұтатты. Әп-әдемі жанып жатқанда, ірі көмірлерін салып болған сол еді. Сәнім қасына келіп, си деп, тағы да сеп қойды. Бұл жолы өзінің еркек асыраушы, мал табушы емес, бала бағып кір жуушы, тамақ жасаушы болғанына намыстанып, кішкентай Сәнім де оны сен еркек емес, әйелсің деп мазақ қылғандай қайта-қайта сеп тұрғанына ызаланып, добалдай алақанымен шынашақтай қызды салып қалғанда, қаңбақтай орнынан 2 метр әрі ұшып түсті. Папа деп, бет-аузы қанап, жылап орнынан тұрып жатыр еді. Көзі ашуға тұнған бұл соқталдай еркек күректей табанымен 2 рет ішінен теуіп жібергенде, байғұс қыздың үні шықпай қалды. Ол болса, әрі қарай пешін жағып, 1 сағаттай жүріп алды. Ашуы тарқағасын, өзінің ісіне өкінген ол, Сәнімді ұйықтап, не талып қалды деп ойлап, көтеріп, төсегіне жатқызды. Бетіндегі қанды сүртіп, тазалап қойды. Қолынан ұстап еді, мұздай екен. Шошып кетіп, жұлқып оятқысы келгенмен, Сәнім тұрмады. Шыбын жаны әлдеқашан шығып кеткен еді. Сөйтіп жүргенде, әйелі мен үлкен қызы келді. Сәнім ойнап шаршағасын, ерте жатып қалды деді. Ойында ештеңе жоқ шешесі, кереуетінде бүркеніп жатқан қызын көрді де, оятпайын деп, бөлме жарығын өшіріп, есігін жапты. Өздері тамақ шай ішіп, жатып қалды. Болған жағдайды қалай жасырарын білмеген күйеуі, түнгі 3-тен өте жасырын, бөлмедегі кішкентай қызды алып, ешкімге білдірмей қапқа салып шықты. Өзенге тастамақ болып еді. Денесін таппай қалармыз деп, райынан қайтып, ауыл шетінде тұратын жалғыз басты кемпірдің ауласындағы құдықты ашып, ішіне қаппен бірге қызын тастап кеп жіберді. Жылап, кешірім сұрап, үйіне қайтты. Ертесіне болған жағдай бәріне белгілі. Қызды бүкіл ауыл болып іздедік. Бізбен бірге әлгі Қаныпәйзер әке де қосылып іздегесін еш күмәнданбаппыз. 1 апта бойы өзі де түнгі ұйқыдан айрылыпты. Енді ұйқыға кетіп бара жатса, марқұм сәбидің елесі маза бермесе керек. Ақыры болмағасын полицейге өзі берілді. Не үшін өлтірдің десе, қатын болудан шаршадым депті. Ой, жауыз, өзің соны қалап, үйде қалып, мен тапқан ақшаны жаратып жатқан жоқсың ба? Тепсең темірзесің, мен саған қой дедім ба? Деп, әйелі аңырап, өзінің шашын жұлып жылады. Бұл оқиғадан соң есеңгіреп, екінші некедегі келіншектің кейбірі күйеулерінен ажырап, балаларын алып кетіп қалды. Солармен бірге Ләззат та қызын алып, ауылдан көшіп кетті. Қазақ бекер айтпаған ғой, еркек түздің, әйел үйдің адамы. Әйел үйде болса мереке,
Еркек табыскер болса, береке. Осы үйлесімді сақтап, жанұяда неге жылулықты сақтамасқа?